артың партыңмен қосып, сенің артыңа тығып жіберем ғой, надо дейді, білесіңдер ме? Братан, сөздеріңізді бөлгеніне кешірім сұрайым. Бірақ, ана желдің даусынан естілмей жатыр, не тема болып отқанша. Біз енді Шымкентте онша тема шешіп жүрген балдарымызда Ером екеумізше. Не болып отыр, айтсаң, шешіп берейін де. Миллиардтардың темасы болып отыр, інім қоятыршы. Миллиардтардың темасы ма? Онда өздеріңіз ұра беріңіздер, братан. Біз Шымкентте 10-15 мың теңгенің темасы ғой. Не тема бар дейсіз Шымкентте? Екі қолдап амандасса, бір қолың алтын ба не? Біздің қарындасты қармен аттысың ғой, тыныш жүр деген сияқты темалар ғой. Сондай да біздің Шымкентте. Сонда ақша беру керек қана сізге? Короче, бұлар біздің Маңғыстаудың қызыл кітапқа енген Сокол дейтін құсы бар ғой. Соларды арабтарға сатып жүр. Сендер жындысыңдар ма? Ертең ол құс таусылады ғой, сата берсеңдер. Одан кейін ол қақтан табасың ол құсты. Ана туғада бір нәрсеге қарап салу керексің, тудағы құсты. Неге қарап саласың ертең? Құс жоқ, не саласың? Или құстың орнына құмыра самақшысың ба? Или натюрморт жақып қояйық ана күннің астын. Ақшаларын қайтарыңдар полныйше, арабтарға ақшасын беріп, құсты қайтарып алайық, братан. Ұят болады. Қашындар ше, не уатыр өзің яқта, шешең сылай, не сатып атсыңдар сендер? Не деген сұмдық, өз ойлайсыңдар ма болашақты, болашақ ұрпақты? Сатпаған нәрселерін қамады ғой? Ондайға жол